Каналға тіркеліп лайк баса кетіңіздер. Мен бүгін егер Pinoda сайтында картаңыз жоғалып кеткен болса, тіркеудің екінші әдісін көрсететін боламын. Ол үшін жеке кабинеттегі настройкаға кіреміз. Кірдік. Осы жерден сұрақ белгісін тауып аламыз. Содан кейін карта белгісіне басамыз. Осындай терезе ашылады. Ең соңын санағанша екінші жазудың үстінен басып кіреміз. Көк жазудың үстіне басамыз. Картаны тіркеудің нұсқаулығы көрсетілген. Ең төбесіндегі көк ссылканың үстінен басамыз. Басқан кезде обновление жасауды сұрайтын терезе шығады. Ақ жазу және қызыл жазу. Қызыл жазудың үстінен басып обновление жасаймыз. Менде қазір картам тіркеліп дайын тұрғандықтан, обновление жасалғандықтан бірден осындай терезе ашылып тұр. Сіздер обновление жасағаннан кейін картаңыз қайтадан пайда болады. Карта тіркелген кезде профильдің жанында осындай виза карттың белгісі шығып тұрады.